Өңірдегі кез келген кезек күттірмейтін өзекті мәселе назарымыздан тыс қалмайды. Қайырлы кеш, экран алдында көрермен, арнада ақпараттық сағат бағдарламасы. Бүгін сіздердің алдарыңызда студия қонақтарымен бірге облыстағы экологиялық жағдайлар және онымен күресу жолдары тақырыбында көптеген мәселе қозғағымыз келіп тұр. Ендесе спикерлермен таныс болыңыздар. Экология департаменті басшысының міндетін атқарушы Ұсынадин Талап Аязбайұлы. Және де облыстық табиғи ресурстар және табиғатты пайдалануды реттеу басқармасының басшысы Бермағанбетов Әнуарбек Серғалиұлы. Қош келдіңіздер. Алмен, сұхбатымызды бастамас бұрын көрермендеріміздің есіне сала кетейік. Бүгін біз тікелей эфирдеміз. 22-11-55 номеріне хабарласып, кез келген өзекті сауалыңызды жолдай аласыз. Ендеше біз сіздердің қоңырауларыңызды аса күтеміз. Әзірге сұрақтар легі келіп түскенше, Талап Аязбайұлы, өзіңізден бастайық. Өңірде қандай экологиялық мәселелер қазір өзекті және оған қарсы қандай жұмыстар атқарылып жатыр? Тоқталып өтсеңіз. Саламатсыздар ма? Қысқаша айтып кететін болсақ, осы 2021 жылдары, 2022 жылдары жалпы департамент экологиясымен 100-ден астам тексерулер жүргізілді кәсіпорындарда. Нәтижесінде 300-ден астам шара қолданылды кәсіпорындарға. Бұдан нәтижесінде жалпы 2,5 миллиардтай, 3 миллиардтай қаражат өндірілді. Оның ішінде айыппұл да бар, сосын өндіру нұсқамалары бар. Бұл статистикалық мәліметтер 2021 жылғы ма, әлде 2021 мен 2022 аралығында? Осы 1.90 санаған кезде жалпы сондай сома шығып отыр. Одан әрі жалпы бізде айтып кететін болсақ, 2020 жылы Ақтөбе облысы әкімдігімен экология жағдайын жақсарту жөнінде жол картасы әзірленді. 2025 бағдарламасы. Иә, 2025 бойынша бағдарлама. Бойынша бұл жол картасында 33 шара бар. 33 шарасын 16-сы департамент экология жүктелген, 3-ші кәсіпорындарға дара, және қалғаны 24-ті облыстық әкімдігіне жүктелген. Енді атап кететін болсақ, ең маңызды күрделі оның ішіндегі шара біздегі ауа райының ластануы, ауаның атмосфераның. Ол бойынша енді жалпы жұмыстар жүргізіліп жатыр. Өздеріңіз білетіндей, осы Ақтөбедегі нағыз ластануын болатқан Ақтөбе су энергиядағы кәрі желілердің шығындарлары. Бұл бойынша енді 21 жылдары, 22 жылдары өзіміз департамент экология мониторинг жүргізіп жатыр күнделікті. Осы бүгінгі күні біз тексеріс жүргізіп жатырмыз. Ақтөбе су энергиясы бойынша. Бұдан өзге де негізгі факторлер бар ма? Ауа райының, ауаның ластануына әсер ететін? Әсер ететін енді жыл сайынғы қазір қалалық әкімдікпен ақша бөлініп жатыр. Бұл ауа райының ластануын шамалы төмендетіп жатыр. Жыл сайынғы бұған қаражат бөлініп жатыр. 2021 жылдары, қазір 2022 жылдың 1 мамырынан бастап, қазір ИФКАЗ деген катализатор құйып жатыр. Бұл қазірше көмектесіп беріп жатыр. Жалпы өзі біз мониторингті өткізіп жатқан несімен жыл сайынғы көрсеткіштер азаюда. Ал осы экологиялық жағдайлардың барлығы табиғи ресурстардың жандануына әсерін тигізбей қоймайды ғой. Әнуарбек Серғалиұлы, сіз не дейсіз? Енді бұл жерде жаңағыдай әріптесім айтқандай қосып кетуге болады, қосып айта кетуге болады. Негізі жаңа әрине мына жол картасы әзірленді. Қазіргі уақытта мына біздің мына әкімдікпен және басқарма тарапынан біраз жұмыстар атқарып жатыр. Нақты мына күрделі мәселені айтып кететін болсақ, бұл жерде мына біріншіден алға хим заводы өздерің білетіндей қазіргі уақытта негізі 2016 жылы тиісті жоба дайындалған, бірағында мына әртүрлі себептерменен осынан соттық мәселелермен қатысты жаңағы біраз уақыт өтіп кетті. Негізі заңға сәйкес егерде 3 жылдан астам дайындалған ереже бойынша жұмыс атқарылмаса, онда ол ережеге біз қосымша жаңағы корректировка жасап қайтадан жаңағы жұмыстарын атқаруымыз керек. Негізі енді мына алға хим заводы бойынша біз қазіргі уақытта мына басқа тараптан қазір конкурстық рәсімдер жүріп жатыр. Түгіндеу мәселесін қазір біз қарап жатырмыз. Негізі қазір өздерің білетін былтырғы 1 шілдеден бастап жаңа экология кодексі күшіне енді. Соған сәйкес біз ана толық осы заңға сәйкес
тоғыз жұмыстарды атқаруымыз тиіс. Бұл жерде енді айтып кеткендей түгендеу, одан кейін жаңағы мына ластану мәселесі бойынша тиісті жаңағы паспортын әзірлеуіміз қажет. Содан кейін енді екінші, бұл бірінші сатыда, екінші сатыда бұл жерде біз мына айтып кеткен жаңа 2016 жылы дайындалған жобаға сәйкес біз осы түгендеу жұмыстың қорытындысы бойынша жаңағы тиісті корректировка енгізетін боламыз. Екінші енді бұл жерде мына Елек өзенінің бойында су асылар, жер астының суларына қатысты мына алты валенттік хроммен ластануы. Енді бұл жерде де қазір мына біздің басқарма тарапынан конкурс жарияланған болатын. Бұл жерде ғылыми зерттеу жұмыстарын жүргіземіз. Бұл жерде нақты осы алты валентті хроммен ластануын себебін анықтауымыз керек. Бұның жою жағын қарастыруымыз керек. Осы ғылыми зерттеудің негізінде тиісті арғата осы ұсыныс берілетін болады. Арғата енді біз негізі біздің жоспарға сәйкес біз 2024 жылға дейін толық осы мәселені 24-25 жылдарға дейін толық осы мәселені жауымыз керек. Енді қазір мына басын айтып кеткен мына заңға сай, кодекске сәйкес бұл деген тарихи ластану болып саналады. Осы атқарған жұмыстардың қорытындысы бойынша тиісті жаңағы қорытындысын дайындалады. Біз бұның барлық нені жаңағы тарихи ластану реестріне кіргіземіз. Енді тағы қосып кететін бұл жерде енді мына көкжиде мәселесі бойынша енді болды бір күрделі мәселе. Қазіргі уақытта мына екі министрлік тарапынан, негізі біз басқарма тарапынан тиісті ұсыныс бергенбіз осы көкжиде мәселесін жаңа қарастырып, және этап-этаппен жаңағы басында отырған жаңағы кәсіпкерлерді жаңағы шарттарын тоқтатып, кейін шығару. Енді қазіргі уақытта бұл қолдау, біздің ұсынысқа сәйкес қолдау табылды, екі министрлікпен тиісті жоба дайындалды. Қазіргі уақытта мына комиссия құрылған болатын, енді амандық болса осы жақын арада осы комиссия осы жұмыстан кірісетін болады. Көкжиде бағдарламасы енді сізбен бізге белгілі, қандай екені көрерменге белгілі болсын, ақпараттандырып өтсеңіз, негізі қандай мәселелер қозғалатынында және де жұмыстар барысы қашан басталады деген секілді. Енді жаңа айтқандай, негізі өткен аптада бірінші министрлік тарапынан барлық комитеттер, соның ішінде мына департамент экология бойынша бәрі қатысқан болатын. Қазір тиісті топ құрылды. Енді амандық болса біз қазір осы топтың жұмысын атқаруға атсалысып, амандық болса осы келесі алдымыздағы аптада күтудеміз. Бұл жаңағы энергетика министрлігінен және экология министрлігінен өкілдері келеді. Осы келген бойда жаңағы осы жұмыстың біз бастамасын бастап кететін боламыз. Енді қазіргі уақытта қандай жұмыстар атқаратын болса, айта кетсек, бұл жерде біріншіден мына ластану мәселесін қарауымыз керек. Ластану қазіргі уақытта осы көкжиде жер астындағы сулар ластанып жатыр ма, ластанып жатқан жоқ, оны бірінші қараймыз. Сосын екінші сатыда бұл жерде жаңа басында айтып кеттім, енді сатымен өзінің этап-этаппен жаңағы басында отырған жаңағы мына жаңағы бұрғылар мәселесі бойынша қарастырып отырған кәсіпкерлердің жаңағы шартын тоқтату мәселесі қарастырылады. Енді қазіргі уақытта оның зерттеу мәселесі қарастырып жатыр. Енді бұл жерде жаңағы экологиялық мәселеге қарай келетін болсақ, мына сынамаларды алу, оның бұл жерде жаңағы ғылыми мекемелерді жаңағы осы топқа қатыстыру, онымен қоса мына қазіргі уақытта мына кәсіпкерлердің өздерінің жаңағы осы іс шара қатыстырып, егер де анықтап оның жаңағы ластануы бар ма жоқ па, енді бұл жерде жалғыз мемлекеттік тарапынан емес қой, енді олар өздері басында отқасын, ол өздеріне де қатысты болғандықтан осы өздерінде қосып осындай іс шара атқаратын боламыз қазіргі уақытта. Енді сөзіңіз тыңдап отырсам, біраз жайды, ластанған жерлерді жіпке тізгенде айтып бердіңіз. Енді бір сауал туындап тұрғаны, сіздер ластанған жерлерді зерттеумен айналысасыздар ма, әлде оларды тазарту жұмыстарымен айналысасыздар ма? Бұл жерде енді біз қазіргі уақытта бірінші кезекте біз анықтап алуымыз керек. Қай жерде қандай мекеме ластанып жатыр. Бұл жерде енді жаңағы нефттің төгілу мәселесі бар ма, я болмаса жоқ па, я болмаса басқа да бір жаңағы әсері тигізіп жатқан жағдайлар бар ма, оның бәрін біріншіде біз анықтап алуымыз керек. Жақсы, осы мұнайға келейікші мысалы. Мұнайдың төгілуі қандай экологиялық зардаптар әкеледі? Жалпы енді мына көкжиде келсек, 2021 жылы біз
Ақтөбе прокуратурасымен бірлесіп, сол көк жиденің кен орнында тексеру жүргіздік. Тексеру барысында мұнай мен нелері анықталды заңбұзушылықтар. Ол СНПС Ақтөбе мұнай газ, КМК мұнай және Адап ойыл кәсіпкерлерінде заңбұзушылық анықталды. Мұнайдың төгілгендігі анықталды. Соның бәрі нәтижесі бойынша біз шара қолдандық. Ол шараға келетін болсақ, жалпы біз 143 айыппұл салып, 200 миллионға жуықтай айыппұл төленді. Одан басқа 1 миллиардтай ұйғарым енгіздік өзіне. Қазір кезде енді олар бізбен келіспей, соттау болып жатыр әлі қазір кезде. Айыппұл өндіріп жатсыз? Да, айыппұл толығымен өндірілді, 200 миллионға жуықтай. Қазіргі таңда да бұл секілді ірі фирмалар жұмыс істеп тұр ғой. Ірі фабрикалар, олардан шыққан қоқыс қалдықтары қайда тасымалданады және оны тазарту жұмыстары жүргізіле ме? Тазарту жұмыстары жүргізіледі. Сол бұзған заңбұзушылықтар бұзған мекемелер, ірі мекемелер соны жаңа мен атап кеткендей, солардың бәрі уже сол кезде жинап, қоқыстарын бәрін істеп болды. Бірақ қазіргі кезде енді біз тексеру бір айдың ішінде болды, қазіргі кезде енді біз бар тексеру ашқан кезде тағы нақтырақ көреміз енді. Осындай заңбұзушылықтар болып жатыр ма, болып жатқан жоқ па? Көптеген қала тұрғындарының пайымдауы бойынша жағымсыз иістің тағы бір әсер етуіне осы қоқыс қалдықтары себеп екен. Сіз не дейсіз, бұл пікірмен келісесіздер ме? Жалпы енді келісуге болады енді. Қоқыстың бөлім бар енді. Бірақ енді оның бәрі де адамға байланысты ғой. Біздің халықтың өзі де. Демек халықтың тарапынан да, тұрғындардың тарапынан да түсініспеушілік бар. Иә. Қандай? Былай атап кететін болсақ енді әр адам енді өздері білдірді сол болған жерде сол судың жағасында дейміз ғой, судың жағасына келген кезде сол жерде бәрін бүлдіріп өздері адамның өздері сол жерде қоқыстарын бәрін қалдырып кетеді. Бұның бәрі де дұрыс әсер етеді ғой ауаның ластануына. Жыл сайынғы енді өзіміздің болып отқан акцияларымыз бар жазда болатын. Оны ертең өзімізді атап кететін боламыз өзіміздің парақшаларымызды. Биыл енді су тасқыны көптеп болды ғой мына көктемге уақытта табиғи апаттар жиі орын алды. Лайлы топырақ мына ашық асфальттардың бетіне қазір сынып қалды құм секілді болып. Енді бұл күннің ыстық күндері шаң секілді бұрқырап атады. Бұған қандай шара қолданамыз? Бұл жерде енді коммуналдық мекемелер тиісті жұмысын атқарып жатыр ғой. Бұл енді қала әкімдігінің негізі тарапына қоятын сұрақ. Дегенмен де қазіргі уақытта мына осы қаланың көркейту мәселесі бойынша, абаттандыру мәселесі бойынша коммуналдық мекемелер тиісті жұмыс атқарып жатыр. Әрине түсінемін, дей тұрғанмен бұл да экологиялық зардап қалып келеді ғой. Енді бұл жерде қазір қосымша былай айтсақ, негізі мына екі айлық сенбілік негізі жарияланған болатын. Қазіргі уақытта енді соның нәтижесін біз қазір көріп отырып, енді осы қала тұрғындары мен қонақтарды көріп отқан шығар. Қазіргі уақытта енді қаланың көркеюіне байланысты, көркейіп қалай көркейіп кеткенін, біраз жерлер тазаланып қалды. Негізі енді бұл жерде жаңағыда мына қоқыс мәселесі бойынша айтып жатсыздар ғой. Енді біріншіден мына біздің тұрғындардың сана сезімі шамалы дұрыс болса деп біз енді үміттенеміз. Енді әр не болса да әр адамның өзіне байланысты ғой. Бұл жерде үйден шыққан қоқыстың өзін жаңағы сұрыптап жаңағы нетсек, қазіргі уақытта енді біраз мына контейнерлер, арнайы контейнерлік оны орнатылды. Бұл жерде жаңағы шөлмекке бөлек, мына жаңағы қағазға бөлек, мына сұйық жаңағы қоқысқа да бөлек арнайы контейнерлер бар. Соны енді нақты мына үйден шыққан кезде сұрыптап жаңағы реттеп салатын болса әр арнайы контейнерге, біз ойлаймыз енді бұл жерде жаңағы осындай жаңағы жағдайға келмейтінімізді. Бұл жерде енді қазіргі уақытта барлық үйден шыққан қоқысты бір жерге тастасақ, әрине оны бұл жаңағы уақыты жаңағы контейнер жатып тұрса, контейнер жаңағы полигонға апарамын деген үшін оны әрине еш шығып кетеді. Бұл жерде енді мына полигонда отырған мына сұрыптау компаниясынан да, сұрыптаумен айналысатын компаниясынан да ол да біраз жұмыс қой. Негізі біріншіден жаңағы енді тұрғындардың жаңағы сана сезімі дұрысталса, бұл жерде негізі осындай жағдай келмейтін едік. Енді қазіргі мына мұнай компанияларына айтып отырсыз ғой жаңағы мына қоқыс мәселесі бойынша. Негізі облыс деңгейінде 12 полигон қазір бар. Соның 5 полигоны осы мұнай компанияларынан жұмыс жасайды. Енді онымен қоса былтыр біздің
басқармамен біз қосымша тағы да мына заңға сәйкес мына біріншіде кодекстің жаңағы күшіне енуіне байланысты біз мына жаңа деңгейдегі бір полигондарды салу мәселесін қарастырдық. Қазіргі уақытта мына 3 полигон былтырдан бері жаңағы іске асырылып енгізілді. Осы мына қараша мен желтоқсан айларында енді оған қоса қазіргі таңда біз тағы да 4 полигонның мәселесін қазір мына тиісті құжаттарын дайындап жатырық. Енді амандық болса енді оны ол да болғаннан кейін жаңағы тиісті мемлекет сараптамадан өткеннен кейін ол да іске асырып жаңағы қолданысқа берілетін болады. Осы полигон дегеннен шығады ғой, кейбір қала тұрғындарының тағы бір пікірі бойынша қаладағы ауаның ластануы бұл полигонның жақын орналасуынан екен. Шынымен де қалаға жақын орналасқан полигондар бар ма? Әрине, енді мына өздерің білетіндей мына қаланың қасында мына промзонадағы полигон ғой. Енді бұл жерде енді кезінде ол полигонды салған кезде халықтың саны да зор. Қала енді ондай қазіргі уақытта қала күнбүгін өсіп келе жатыр. Енді өздерің қазір білесіңдер, қазір мына қостың өзі де қазір негізі совет үкіметі кезінде салған кезде ол деген 300 000 халыққа арналған болса, енді қазіргі уақытта халықтың мына Ақтөбе тұрғындарының саны қазіргі уақытта 500 000-нан асып кетті. Енді әрине ол қазіргі уақытта оның өзінің күші келмей жатыр. Дегенмен де мына қала әкімдігімен де оны жаңағы әрі қарата жауып тастауға мүмкіндік туындайды. Жауып тастауға бұл жерде енді біз мүлдем жауып тастасақ, онда біз мына иістің ішінде онда одан сайын ушығып кетеді. Қазіргі уақытта енді 8 мына карта қосымша нетілді, ол да 8 жылға тағы да созылды ол былай айтқанда. Ұлғайтылды қазіргі. Енді рет-ретімен бәрі істеп келе жатыр. Әрине енді бәріне оның біріншіден қаражат керек, екіншіден уақыт керек. Дегенмен де қазір қала әкімдігімен болсын, мына облыс әкімдігімен болсын, тиісті құзыретті органдармен болсын, ол жұмыс реттеліп келе жатыр. Жаңа ластану жұмыстарын анықтадық дедіңіздер ғой, оны да алдын ала айттық. Дей тұрғанмен тазалық жұмыстарына келейікші, бұл тазалық жұмыстар қашан басталады? Негізі мына сенбілік ол басталып кеткен. Негізі басталып кетті, ол қазір мына сәуір айында басталды. Сәуірдің басында, енді маусымның басына дейін ол жүреді. Әр сенбі күні, әр аптаның сенбі күні бұл жерде жаңағы тиісті мына қала тұрғындары, кәсіпкерлер, мемлекеттік қызметкерлер барлығы шығып осы жұмысты жаңағы тазарту мәселесі бойынша жаңағы ерікті түрде атқарады. Иә, ерікті түрде атқарады. Ал арнайы бекітілген немесе құзырлы орындар бар ма тазалықпен айналысатын, немесе қанша қаржы бөлінді биыл? Бұл жерде негізі қазіргі уақытта осы қаланың жаңағы қоқыспен айналысатын ол коммуналдық мекемелер бар. Дегенмен де енді біз қазір оның бәрін коммуналдық мекемеге жүктеп қарап отырсақ, ей бар ғой істейді ғой деп отырсақ, онда біз мына қоқыспен жаңағы ертең ол бастан асып кетеді. Сондықтан осындай жағдай келтірмеу үшін мына облыс әкімінің тапсырмасына сәйкес осындай сенбілік жылда ұйымдастырып келе жатыр. Енді жаңа басында айтып кеттім, нәтижесі өте жақсы. Енді өздеріңіз де қаланың ішін жаңа аралап жүрсеңіздер көріп жатқан шығарсыңдар. Енді қазір шамалы көркейіп даламыз жаңағы үй тұрғындарының жаңағы аулалары, көшелеріміз тазалап жатқандар. Онымен қоса біз жаңағы әкімнің тапсырмасына сәйкес 2 жылдан бері мына көшеттерді сату жәрмеңкесін ұйымдастырып келе жатырмыз. Енді бұл жерде де қазіргі уақытта мына негізі осындай тапсырманың арқасында, осындай іс шараның арқасында қазіргі уақытта мына қаланың айналасы болсын, мына ауылдық округтер болсын, я аудан болсын, мына талдарды егу мәселесі бойынша қатты көңіл бөліп жатыр. Көңіл бөліп қазір осындай жұмыстар атқарып келіп жатыр. Жақсы, тақырыпқа ойысайық. Ендеше Елек өзенін тазарту жұмыстарын айттыңыз ғой. Алты валентті хром мәселесі бойынша. Аяқталды ма, енді басталып жатыр ма? Негізі бұл жерде конкурстық рәсім біздің басқармамен қазір жарияланған болатын. Қазір мердігер анықталғаннан кейін осы жұмысқа кірісетін боламыз. Ал бұған дейін Шалқар көлінің түбін тазарту жұмыстары да айтылды. Экологиялық басты мәселелердің бірі ретінде осы 2021 жылдың аяғына дейін облыс әкімінің өзі егжей тегжейлеп айтты. Қазір қандай жұмыстар жүріп? Бұл жерде негізі әрине айтуыңыз рас. Бұл жерде мына Шалқар көлін тазалау мәселесі бойынша қазіргі уақытта жүріп жатыр. Бұнымен негізі құрылыс басқармасы айналып жатыр қазіргі уақытта. Негізі осы жобаға мына назарлық мына жергілікті тұрғындармен туындыру мәселесін әкімнің тапсырмасына сәйкес тиісті жаңағы өзгерістер енгізілген болатын.
еңгеліп жатыр қазір уақытта. Дегенменде қазір уақытта жұмыс сол салқар көлі мәселесі, түзін тазарту мәселесі әлі жұмыс жүріп жатыр. Онымен қоса былтыр біздің жаңа басқарамамен қауызыр өзенінен су салқар көліне құйылады. Бұны біз негізі ғылыми зерттеу жұмыстарын жүргізген болатынбыз. Қазіргі уақытта мына арнасын дұрыстап, былтыр деген арнасын дұрыстап, жаңағы енді ұрық шалқар ауданының жаңағы халқы негізі мына қауызыр өзенінен ағатын судың жаңағы шалқар көліне жетпей ағып кететін деп осындай ұсыныс жаңағы арыз шағым жаңағы түсірген болатын. Енді соның бәрін қаржан жақты қарап, ғылыми зерттеу жұмыстарын жүргізіп, қорытындысы бойынша осы арнасын дұрыстап, қандай не себеп болғаннан кейін соның бәрін анықтап неткенбіз. Енді қазіргі уақытта енді биылдың жаңағы су тасқынына байланысты енді өздерің көріп отырсыздар ғой, биыл деген су енді қатты арнасынан тасып тұр. Арнасынан тасып жаңағы шалқар көліне біраз су келді енді қазіргі уақытта. Жақсы, осы көлдердің түбінің тазаланбауынан қандай экологиялық зардаптар болуы мүмкін? Талап Аязбайұлы, жауап беріп өтсеңіз. Жалпы енді бұл қоқыстар қазіргі жаңа әріптесім айтып кеткендей тазарту жұмыстары жүргізіліп жатыр ғой. Бұны енді қоқыстарды шығарған кезде нақтылау неге ластануы болады ғой. Әзірше енді осы қазіргі болыватқан жұмыстар жүргізіп жатқан кезде біз енді оған шалмадық. Тиісті бір тексерулер жүргізейік десек, қазіргі жұмыстар бітпеген енді. Жаңа әріптестерім айтып кеткендей бұл тағы жұмыстар жалғасуда. Нақты енді тексеру жүргізгеннен кейін біз енді айтамыз қандай енді. Мысалы балықтың немесе суда тіршілік ететін жәндіктердің бұл жерде мен жаңағы әкеліп соға ма? Айтып кетсем, айтып кетейін мен бұл жерде мысал ретінде. Енді екі жылдан бері мына ойыл өзенім бойынша қатты жаңағы құрылқоға Атырау облысының жаңағы тұрғындары болсын көтеріп жатыр. Көтеріп келеді, қазіргі дейін көтеріп келеді. Мына ойыл өзенінің жанашырлары қазіргі уақытта мына бір мысал ретінде жаңа айтып кетейін деп отырмын ғой. Мына ойыл өзенінде біздің басқарма негізі былтыр деген осы ойыл өзеніне ғылыми зерттеу жұмыстарын жүргізді. Соны зерттеудің қорытындысы бойынша бұл жерде бірінші сұрақ негізі осы мердігерге қойылған болатын. Ол біріншіден ол себебін анықтау, не себептен жаңағы су деген жаңағы азайып кетті, не себептен қазіргі уақытта осы қандай себептер тағы да қосымша осы судың деңгейінің түсуіне байланысты өсімдіктердің жаңағы пайда болуына соның бәрін негізі зерттеп берген болатын. Енді осы ғылыми зерттеудің негізінің қорытындысы бойынша қазіргі уақытта мына басқарма тарапынан екі жоба біз негізі дайындап отырмыз. Соны қазіргі уақытта ол бірінші мына ойыл өзенінің арнасын тазалау мына өсімдіктерден. Екінші жоба ол деген мына су деңгейін көбейту мәселесі бойынша бұл деген жағалау бойында талдарды отырғызу. Бұл жаңағы қардың көлемін ұстап қалу мақсатында осындай жобалар іске асырылатын болады. Негізі қазір өзінің рет-ретімен жаңағы біздің тиісті жоспарымыз бар. Бұл деген бірінші этапта жаңағы мына ойыл өзені, содан кейін қауызыр өзені. Біз зерттегеміз енді болашақта жаңағы жем өзені мен темір өзендері осындай жұмыстар атқарылатын болады. Енді нәтижесі бойынша қандай ұсыныс беретінін көреміз. Алдағы жұмыстар барысында көретін боламыз. Өзен арнасын тазартудағы негізгі мақсат қандай? Нақты айтыңызшы, ертеңгі күні тазартылған өзендердің халыққа бір пайдасы бола ма? Немесе ол жерге арнайы асыл тұқымды балықтар әкеліп салына ма? Жоқ, бұл жерде тазарту негізі өзен болсын, көл болсын, арнасын негізі тазарту керек. Бұл жерде енді баяғыда егер совет үкіметі кезінде мына өздерің білетіндей мына Елек өзенінің ойында мына кірпіш мына Ақжарға баратын жақта мына оң жағында жемсанаттар деген болды. Бұл не себептен керек? Өткені қазір мына тұнба, илдің пайда болуы. Өткені қазір жылма жыл егер де біз жаңағы тазалау жұмыстарын жүргізбесек, мына тұнбаның жаңағы деңгейі, қалыңдығы жылма жыл өсе береді. Өскесін мына жерасты жаңағы бұлақтарын көздері жабылады. Екіншіден жаңағы мына балық деп отырсыз, өзіңіз айтып отырсыз, мына балық
балыққа жаңағы тиесілі өзінің жаңағы өсімдіктерінің пайда жаңағы жойылып кететін өсімдіктері балыққа зиян келтіреді. Екіншіден жаңағы былай орысша айтқанда зимовальная яма деген болады балыққа. Ол жаңағы қыс мезгілінде жаңағы арнайы жаңағы мұздың қалыңдығы үлкейген сайын балықтың қыстау жері болады. Соның бәрін жаңағы осы тұмбамен жаңағы өсіп кететін болады. Сондықтан қазіргі уақытта осыны қазіргі мезгілде қолға алмасақ ол ертең жаңағы өзінің зиянын келтіре бастайды бұдан да әрі. Аудандардағы табиғатты пайдалану жұмыстары қалай жүруде? Мына балық дегеннен шығып кетіп жатыр ғой. Халықтың енді ауылдағы тұрғындардың негізгі күн көрісінің бірі осы балық кәсібі ғой, былай айтқанда. Қазір көптеген жерде шектеу бар. Жыл сайын енді табиғатты реттеу бойынша тұрақты түрде жұмыстар жүргізіліп тұрады. Енді бұл жерде бізде қазір 2013 жылға дейін балық өсіру мәселесі бойынша жаңағы бағдарлама тиісті бекітілді. Сол бағдарламаға сәйкес қазіргі уақытта мына балық өсіру жағынан және балықтың жаңағы субсидиялау, балыққа субсидиялау жаңағы беру мәселесі бойынша қазір қаралып жатыр. Негізі қазір нақтырақ айтатын болсақ, негізі былтыр мына ауыл шаруашылық басқармасымен жоба дайындалды. Бұл деген мына Қарғалы ауданындағы өздерің білетіндей жаңағы Қарғалы су қоймасы бар. Қазіргі уақытта сол Қарғалы су қоймасында мына тиісті балық шаруашылығын өсіру мәселесі бойынша ғылыми зерттеу жұмыстары жүргізілді. Енді мына инновациялық технологияларды қолдану арқылы. Енді қазіргі уақытта осы жобаға жаңағы мемлекеттік сараптан өтіп жатыр. Енді осы мемлекет сараптан өткеннен кейін біз оны жаңағы конкурсқа шығарып тиісті жаңағы мердігерге анықталып жатса сол кісіге жаңағы сол мекемеге бекітіп арғата осы дамытатын боламыз. Дегенмен де оған қосымша қазіргі уақытта мына африкандық сом өсіру қазір мына мұрагер 22 деген жаңағы біздің компания бар, сол қазір айналып жатыр. Негізі биылғы 21-ші жоспарға сәйкес 500 тонна болса, қазір ол толығымен орындалып биылға енді 1,5 тонна жоспарлап отырып осыны өндіріп халыққа жеткізу. Енді онымен қоса жаңағы шағын мекемелер бар балық өсіру мәселесі жаңағы өсірумен айналысатындар. Енді қазіргі уақытта ол деген өзінің ретімен қазір дамып келе жатыр. Енді өздерің білесіңдер ғой, біздің қазақ деген балығымыз, бізге қазаққа ет керек қой. Енді дегенмен де осыған қосымша жаңағы балық өсіру мәселесі бойынша бағдарлама айтып кеттім, бағдарлама бойынша жұмыстар атқарылып жатыр қазіргі уақытта. Талап Аязбайұлы, өңірге қарасты аудандарда қандай экологиялық мәселелер өзекті болып тұр және қай аудандарда? Енді бізде жалпы нақты ірі кәсіпорындар бар, Темір ауданы мен Мұғалжар аудандарында бар. Сол жерлерде нағыз енді күрделі жұмыс атқарылып жатқан аудандар. Қазіргі кезде енді осы Темір ауданында осы соңғы кездері көп мұнайдың ластануы шағымдар түсіп жатыр бізге. Бұлардың бәрі енді сол дер кезінде біздің инспекторлармен шығып нақты заңбұзушылықтар анықталған кезде шаралар қолданылып жатыр. Әсіресе сол Темір аудандарында. Мен де сізге осы сауалды қойғым келіп отырған. Бізге бұған дейін бір оқырманымыз жазыпты, көрерменіміз Темірдің нақты қай ауылдық округ екенін жазбаған, дей тұрғанмен осы ауданда ашық мұнайдың табылғандығын жариялапты. Енді бұл экология қаншалықты зардабақ біледі, немесе бұны дер кезінде тоқтатудың жолы қандай? Бұл мына осы біздің интернет жүйесінде осы алдыңғы күні осы 2-3 күнде шыққан не мәселе, оны енді нақты енді анықтай алмадық. Кімнен болған екен? Қазіргі кезде енді Темір ауданы әкімдігімен бәрі тазаланды. Бірақ енді кімнен мұнайды алып келгенін оны нақты бүгінгі күнге дейін таба алмадық. Өйткені бұл анықтай алмай жатырсыздар. Өйткені бұл қыстау болған нәрсе. Қыстау сол жерде төгілген. Осы кәсіпорындар сол жерде кезінде қашып кеткен шығар. Енді қазір оны таба алмадық. Қазір Темір ауданының ішкі істер бөліміне хат жаздық. Біз анықтап беруіміз керек. Анықтаған кезде нақты соларға уже ұйғарым беріп, мына шаралар қолданылды.
Мындай өнүмдөр канча убакытка дейин жердин бетинде топуракта сакталады? Сынып кетүү деген нерселер жок па? Жок, сынып кетүү жок, булар энди көп убакытта турат энди. Анын өзүнүн неси бар, ремедиация деген программалар бар, ал суу менен тазаланып, тек сол кездерге кетет, а былай ал жердин үстүнө болуп мунайлар тура берет. Мунай төгүлген алкаптарга өсүмдүктөр өсө ме? Жок, өспөйдү. Өспөйдү, э? Бул да экологиялык зардап. Бул экологиялык зардап, нақты неге берип отур. Буларды энди биз өзүбүз мониторинг жүргүзүп жатабыз. Азыр мына наурыз айынан баштап биздин мамандарыбыз сол Темир ауданы менен Могужал ауданына жети сайын чыгып жүр. Жети сайын чыгып жүргөн кезде нелер мониторинг жасап, кай жерде эмне төгүлүп жаткан кезде. Өткени мына кәсіпорындарда өздері төгүлген кезде де бизге акпарат бермейт. Өйткени акпарат берген кезде биз уже келип чара колдонбойбуз, чара колдонбойбуз. Муну энди өздериңиз билетине биздин чараларыбыз аларга керек эмес, өйткени айыппулдарыбыз үлкен болгасын бизге акпарат бермейт. Жакшы түшүнүктүү. Бундан бөлөк кала тургундары казыркы таңда пластикалык товарларды көптөп колдонду. Алардын калдыктары энди көп убакытка дейин жер менен жанасып кетпейди, ширип кетпейт. Мунун өзү экологиялык зардапка көптөгөн асерин тийгизди. Казыр осы пластикалык товарларды, калдыктарды немесе кайта өндүрүү жумуштары жүргүзүлүп жатыр ма биздин өңүрдө? Буну энди жергиликтүү акимат, калалык акимдик менен ар үйлөргө контейнер коюп жатыр го, әріптесім айтып кеткендей. Нақты энди сол жиналып жатыр биздин өзүбүздүн полигонубузда. Бирок оган энди өзүбүздүн тийиштүү завод нақты сону жыйнап перерабатывать тезетиндей завод жок энди. Кайта өндөйтүндөй завод жок азыр бизде. Негизи бул жерде Клин Сити мекемеси азыр айналып жатыр, мына сурптоо. Сурптоо маселеси болсо көтөрүп аткан азыр болсо мына пластик. Пластик болсо эмне башка бир кайта өндүү маселеси го. Энди азыр Клин Сити деген компания бизде азыр кирип осы маселе менен айналысатын болот. Енді бірағында оны қайта өңдеп, жаңағы қайтадан тауға шығаратын қазір ондай бізде завод жоқ қазір уақытында өкінішке орай. Дегенмен де қазір бұл мәселені қарастырып жатыр қазір. Сонда пластикалық қалдықтар қайда төгіліп жатыр, қайда сақталып жатыр, арнайы орындар бар ма әлде? Негізі бұл мына қалалық полигонға жеткізілетін ма, коммуналдық мекемелермен сол жақта жаңағы қоқыс пен енді қалдықтармен бірге келеді ғой. Суяктан жанагы сурпталат да, сонун кайтадан жанагы нетет реттелетин болот бул жерде. А булардын арасында өртөлөтүн кокустар бола ма негизинде? Арине болот, бирагында негизи осы былтыр тамыз айында осы министрдин буйругу чыкты. Негизи осы буйрукка сәйкес 10 түрлү заттарды жанагы белгиленди. Жанагы өртөөгө жатпайтын. Сонун ичинде жанагы мына радиохимиялык жанагы ртуттун неси бар, сол жанагы мына медициналык калдыктар жатпайтын жанагы нелер белгиленди. Энди бирагында казыр убакта бизде энди өздөрүң билетиндей казыр убакта бизде ондай кокусту өртөйтүн завод жок. Энди негизи былтырдан бери былтыр негизи 2020 жылдан баштап негизи жоспарланган болотун осы өртөө заводун салуу, мына кокусту өртөө заводун салуу. Энди казыр убакта мына роб компаниясынын жанагы ниисти тийиштүү нелерин жанагы жасыл дамууна берүүнө байланыштуу казыр убакта осу маселе токтоп калды. Эми дегенмен де казыр убакта мына кала жана облус акимдиги менен мына инвестиция жагынан жана карап мына чет элдик мына Германия элинин жанагы инвесторлору кирип жатыр казыр осу маселеге. Осу маселени эми казыр кала акимдиги менен казыр осу маселени реттеп негизи иске асыратын болот болочокта деген. Жакшы, экологиялык бир катар маселелерге токтолдук. Талай ыуу жумуштары науканы башталды ма? Негизи энди былтырдан бери бизде жанагы республика деңгээлинде биздин президенттин тапшырмасына сәйкес республика деңгээлинде 2 миллиард агач отургузуу жоспары, кешен жоспары негизи бекитилген болотун. Сонун ичинде нақты Актоо облусуна токтойтун болсок, негизи былтыр деген жоспарга сәйкес 1086 алкап жерине 2 миллион агач жоспарланган болотун. Биз аны азыр 21-нын кортундусу боюнча артыгын орундадык. Бийылкы жоспарга сәйкес бул деген 7 эсе көп өсүп отур. Казыр убакта энди 7333
алқап жеріне 15 миллионнан астам ағаш отырғызуымыз керек. Енді әрине бұл жерде жұмыс басталды, дегенмен де бұл жерде айтып кету керек. Мына енді биылғы жаңағы наурыз айының аяғында су тасқынына байланысты біраз мына орман шаруашылығының тәлімбақтары судың астына алып қойды. Дегенмен де қазіргі уақытта жұмыс жалғасып жатыр. Енді бүгінгі күні мына ойыл мардук аудандарымен толық жұмыс атқарылып бітірді. Қалған орман шаруашылықтарымен қазір жұмыс жүріп жатыр. Енді нақты айтып кетсек, бұл жерде былтыр деген біздің басқарма тиісті мына орман шаруашылықтарына қазіргі уақытта мына облыс деңгейінде 17 орман шаруашылығы бар. Әр ауданда сол орман шаруашылықтарында 7 тәлімбақтар бар. Сол тәлімбақтың көлемін көбейту мақсатында тапсырма берілген болатын. 47 гектардан 117 гектарға ұлғайды. Қазіргі уақытта қосымша жоспар дайындалып, биылғы тапсырмаға сәйкес осы 117 гектарды тағы да 40 гектарға көбейтетін боламыз. Ондай тапсырма берілді. 23 жылы осы тәлімбақтың көлемін 200 гектарға дейін алып барамыз. Жылда аудандарда осы тал егу науқаны жүріп жатады қалыпты түрде. Бірақ нәтижесіне келгенде көбісі көптеген аудандар нәтиже бермей жатады кейбір саябақтар бойынша. Бұларға қандай талаптар қойылады, немесе шара алына ма? Бұл жерде негізі әрине айтуыңыз рас, ондай фактілер анықталып жатыр біздің басқармамен. Қазіргі уақытта мына мен бұны басында айтып кеттім, мына кешенді жоспарға қатысты өңірлік жоспар бекітілген болатын. 15 миллион ағаш отырғызу. Енді жыл сайын былтырдан бері мына аудандар бойынша 20 гектардан жаңағы жасыл белдеу құрылып жатыр. Әрине қазіргі уақытта мына айтып кету керек, мына Әйтеке би Ырғыз аудандарында былтыр отырғызылған жаңағы жасыл аймақтар, жасыл белдеулер шықпай қалды. Себебі шықпаған себебі ол біріншіден елді мекеннің қасында болғасын, мына енді үйдің малы жаңағы шығып оны жейтінін жеп басатынын басып қойды. Қазіргі уақытта біз тапсырма бердік облыс әкімімен де, жаңа аудандық әкімдеріне тапсырма бердік. Бұл жерде жасыл аймақтардың толығымен мына жергілікті бюджеттен қаражат қарастырып қоршау мәселесін қарастыру. Енді қазіргі уақытта осындай жұмыстар атқарылып жатыр. Қазіргі уақытта мына Қарғалы ауданымен толық жұмыс атқарылып болды. Дайындалған жасыл аймақ толығымен қоршалды. Енді онымен қоса мына қалған аудандық әкімдермен осындай жұмыс жүріп жатыр. Енді оған қоса мына жаңағы дендер жоспарымен жаңағы түгендеу мәселесі ғой, бәрі мына ағаш отырғызуға қатысты. Енді дендер жоспарға сәйкес мына аудандарға тиісті тапсырма берді. Былтырдан бері осындай жұмыстар атқарып жатыр. Енді қазір биыл амандық болса осы дендер жоспары бойынша толық жұмыс жаңағы аяқталатын болады. Енді түгендеуге қатысты болса қазіргі уақытта 4 аудан бойынша түгендеу жұмыстары толығымен бітті. Қалған аудандармен жоспарға сәйкес биыл толығымен аяқталатын болады енді осы мәселе бойынша. Кейбір аудандарда экологиялық мәселелерге ғой, енді бір климат жағынан болуы да мүмкін. Мына тал өспей қалып жатыр егілген. Әрине ол енді климатқа да байланысты. Басқалай себептер бар ма? Талап Аязбайұлы, сіз не дейсіз? Жалпы енді сол ғой, климатқа байланысты. Енді кейбір жерлері су болмайды, жаңбыр болмайды, құрғақшылық. Көбінесе енді сол аудандарымызда енді құрғақшылық болып жатыр. Басты мәселе содан кетіп жатыр. Ал бұл жерлерге қандай пайдалы дүниелер жасауға болады? Бұл жерде енді құрғақшылықты анықтадық, алдын алуымыз керек қой. Бұл жерде қазір былтырдан бері мына тамшылау мәселесін біз мына тәлімбақтардан бастап кетсек, егер де толығымен тамшылау мәселесі бойынша толығымен жаңағы осындай 100%-ға көшті тәлімбақтар. Енді қазіргі уақытта мына енді ауылдық мысалға мына оңтүстік жақты алатын болсақ, мына Әйтеке би ауданы, Ырғыз, Шалқар, Байғанин аудандарына қатысты енді қазіргі уақытта мына біздің басқармамен тиісті жоба дайындалған. Негізі бірінші сатыда бұл Ырғыз ауданы бойынша. Ырғыз ауданында 5 елді мекен. 5 елді мекенде біз қазіргі уақытта жобасын аяқтадық. Енді конкурсқа жарияланған болатын. Мердігер қазір анықталған болады, осы жұмысты атқарады. Нақты жұмысқа тоқталатын болсақ, бұл жерде мына жылжымалы құмдарды тоқтату. Жылжымалы құмдарды тоқтатуға бұл жерде мына сексеуілді отырғызатын боламыз. Енді суару жағынан қарасақ, бұл жерде толығымен тамшылаумен жаңағы суаратын болады. Толығымен деген бұл жерде жоба 3 жылға арналған.
бірінші сатыда ол бейл деген амандық болса, мердігі анықталған бойда құмды тоқтату мәселесі қарастырылады. Ол тиісті арнайы құрылыс жүргізетін боламыз. Біз жүргізетін боламыз. Содан кейін бұрын күз айларында қалың күзде сексеуілді бірінші несінен жаңа отырысып кетеді. Ол енді осы мердігер үш жыл бойы осы орман қатарына ауыстырғанша дейін осы жұмысты атқарып келеді үш жыл бойы. Енді оған қоса осындай тау осындай жолға дайындауға қазір мына Байғайын ауданында 6 елді мекенге жұмыстар атқарылып жатыр. Енді қазір конкурс жарияланған болатын. Негізі облыс бойынша 19 елді мекен бар. Бұл деген 4 ауданда, мен жаңа айтып кеткендей Ырғыз, Байғайын, Шалқар, Темір аудандарында. Енді қазір уақытта осы 2 аудан бойынша жұмыс атқарылып жатыр. Енді қосымша осы мына мамыр айындағы мәслихат сессиясына өтінім жолдап дайындап отырып соны өтініп жолдаймыз. Мына қосымша қаражат бөлу, мына екі аудан енді шамалы көңіл бөлінбей қалды. Енді осы екі ауданға көңіл бөліп, мына ақша мәселесін қарастырып, мына осы сондай өтінім дайындап отырып. Болашақта енді келесі жылдары мына жобаға сәйкес, дайындалған жобаға сәйкес осындай жұмыстар атқарылатын болады. Негізінен қандай талдар көптеп егіліп жатыр? Енді біздің жаңағы ерекшелігіміз ол деген жаңағы қарағашқа отырғанымыз біздің жерге қатысты. Енді әрине жаңағы оның жерін жаңағы жер біріншіден жаңағы талға отырғызу алдында біз зерттеу жұмыстарын жүргізуіміз керек. Ғылыми зерттеу жұмыстары оның жаңағы ана құм топырақтың жаңағы несін алып қандай талға отырғызуға болады, ол жаққа бола ма, болмайтын жерлер де бар. Отырғызуға болмайтын жерлер де бар, шықпайтын мүлдем. Жерсім. Иә. Енді қазіргі уақытта біздің облыс деңгейіне мына отырғызған талдардың шығымдылығы 60% деп негізі осындай талап қойып отыр. 60%. Дегенмен де енді біз оған келіспей отырып, себебі қазір басқарма тарапынан тиісті ұсыныс дайындалып жатыр мына министрлікке. Өткен енді біздің облыстың өзі әр аудан әртүрлі. Мысалы мына Қарғала, Қабда, Мартовал аудандары болса, ол жер құнарлы. Жақсы, сөзіңізді ойлаймын, осы мезетте хабарласқан көрермен бар, құлақ түрейік. Қайырлы кеш. Теледидардың дауысын басып, сауалыңызды қойсаңыз, қандай мәселемен хабарластыңыз? Мен мына сұрайын дегенім, экологияға қаланың барлығы да жатады ғой. Тазалығы. Мына бизнесмендер, кафенін нететіндер, осылар алдарын, есіктерін алдын көгалдандырып, сосын мына строительный компаниялар үй тапсырғанда алдына талдар еккіздіріп, тапсырардың алдында. Сондайларды қарайтын, кімге қарайтын, не? Мысалы мына музейдің қарама-қарсы үйлерінде нелер кафелер көп. Осыларға ешқандай не жоқ. Жаңағы тал не еккізу или тазартып атқан адамды көрмейміз. Тексеретін, көшені тексеретін акиматтан қандай адам бар тоже білмейміз. Жақсы, рахмет, сауалыңыз түсінікті. Кейінгі хабарларымызда біз тікелей эфирімізде құзырлы сала мамандарына осы сауалды нақты жолдайтын боламыз. Дей тұрғанмен қосымша жауап беремін десеңіздер. Бұл жерде негізі сұрақ орынды. Қазір уақытта мына мәслихатпен тиісті жаңағы қағида бекітілген болатын. Мына құрылыс мәселесі айтып отыр ғой. Құрылыс жасаған кезде арнайы мен жаңа басында айтып кеттім. Дендрологиялық жоспар болу керек. Дендрологиялық жоспарға сәйкес бұл жерде мына жер жаңағы құрылысқа арнайы бөлген кезде осы дендер жоспарға сәйкес осы жерде мысалы мына батыс қазіргі уақытта енді батыс үлкейіп келе жатыр ғой құрылысқа. Бұл жерде дендер жоспарға сәйкес арнайы бекітілген арналған жаңағы талдар отырғызу міндетті мына құрылыс компаниялары. Енді тазалық жаңа манағыдай айтқанда енді тазалық жалғыз мына мемлекеттік тарапынан емес, мына халық тарапынан да шамалы дұрыс көзбен қарап көмектесу керек деп ойлаймын. Бұл жерде енді тазалық жағынан. Жақсы, жаңағы әңгімемізді қайта жалғастырайық. Нақтылап өтсеңіз енді. Енді ойым шамалы бөлініп кетті. Талдарға байланысты айтып жаттық қой, біздің жерімізге, өңірімізге қандай талдарды еттен? Бұл жерде енді талдарға қатысты жаңағы басында айтып кеттім ғой, бұл жерде негізі тиісті жаңағы зерттеу жұмыстарын жүргізу керек. Енді қазіргі уақытта біз мына үш аудан бойынша қазіргі уақытта мына арнайы сондай жоба дайындау үшін конкурс жарияланған болатынбыз. Ол деген біріншіден ол Мартук ауданы, Хабда мен Ойыл аудандары. Енді сол
осы зерттеудің қорытындысы бойынша мердігер ана ғылыми мекеме бізге жаңа нақты анықтап береді. Әр ауданға қанша тал егіледі шамамен? Бұл жерде енді біріншіден мына жас аймаққа қарасақ, бұл жерде 20 гектар. Енді 1 гектарға 1750 ағаш отырғызылады 1 гектарға. Енді ол жақтан енді көбейте беруге болады енді бұл жерде. Онымен қоса енді жаңағы басында айтып кеттім, өңірлік жоспар. Бұл жерде 15 миллион ағаш отырғызу. Бұл енді әр өзінің жаңағы 5 жылдық жоспары бар. 5 жылға бөлінген 240 гектардан басталды. Енді әр қата енді биылға былтыр 240 гектар болса, биыл 250, келесі жыл 300. Солай әр қата көбейе береді оның деген несі көлемі. Алда жаз мезгілі енді ең нағыз шілденің қайнаған кезеңі келе жатыр. Осы уақытты пайдаланып көптеген жұмыстарды атқарып алуға болады ғой. Әрине. Алдымен сауалға жауап бермес бұрын хабарласқан көрермен бар екен, құлақ түрейік. Саламатсыз ба? Өкінішке орай байланыс үзіліп кетті. Ендеше жаңағы сауалымызды жалғастырайық. Осы шілде айларында қандай жұмыстарды алға тартқан дұрыс? Енді біріншіден әрине қазіргі уақытта біз әр қандай жұмыс басталмастан бұрын біз негізі арнайы жоба дайындауымыз керек. Болмаса ғылыми зерттеу жұмыстарын жүргізуіміз керек. Енді жалпы енді біздің жаңағы басқармаға айтсақ, қазіргі уақытта мен негізі басында айтып кеттім, қазір осы экологиялық мәселеге қатысты жаңағы үш жобаға қатысты жаңағы конкурс жарияланған болатын. Ол жаңағы алға химиялық заводы, сосын алтывалентті хром, сосын мына көкжиде су, жер астының сулары. Онымен қоса қазір облыс деңгейінде 9 ерекше қорғалған табиғи аумақ бар. Оның жетеуі мына жергілікті. Онымен қоса біз қазір мына қала ішінде мына Қарғала өзенінің бойында Қарғала деген ерекше қорғалған табиғи аумақ негізі құрып жатырық. Осы биыл деген техникалық экономикалық негіздемесі дайындалатын болады. Онымен қоса мен нақты тек жобаларды айтып кетейін, қандай біз қазір нетіп жатқанымызды. Онымен қоса жаңағы әкімнің тапсырмасына сәйкес біз Мұғажар ауданында 8-ші орман шаруашылығын құрған болатынбыз. Қазіргі уақытта соның жаңағы штатқа жаңағы адам алу мәселесі жаңағы жұмыстары жүріп жатыр. Енді бір жағынан ол 8-ші орман шаруашылығы бұл шамалы біздің жұмысымызды мына жаңағы ағаш отырғызу жұмысымызды шамалы жеңілдетеді. Өйткені қазір салмақ 7 есе көбейіп отыр ғой деп мана басында айтып кеттім. Егер де былтырғы жылдары 1000 гектар болса, қазір 7000 үстінде көлемі артып отыр. Сондықтан қазіргі уақыттан осының бәрін бөлген кезде 7-ші орман шаруашылығы бізде әрине шамалы орман шаруашылығына жеңілдік білдіреді. Енді онымен қоса мына қазір мына су тасқынынан кейін жаңағы өзендер бойынша мына тиісті жаңағы дайындалған жобалар іске асырылатын болады. Онымен қоса бізде мына су тасқынына қарсы жол картасы негізі бекітілген болатын. Сол жол картасына сәйкес 8 гидротехникалық құрылғыларға күрделі жұмыстар жүргізуге мына жобалық сметалық құжаттар былтыр дайындалған болатын. Қазіргі уақытта ол деген мына мемлекеттік сараптамадан өтіп жатыр. 15-ші маусымнан кейін біз оны негізі тиісті қорытындысы алатын боламыз. Содан кейін алған бойда осы 8 гидротехникалық құрылғыға жаңағы күрделі жұмыстарды жүргізуін бастап кетеміз. Онымен қоса мына жаңағы су тасқынына қатысты жол картасы ғой. Алға ауданында мына оң жағындағы жағалау бойындағы бөгет салу мәселесі қазір былтыр негізі басталған болатын. Онымен қоса мына Мартук ауданы Казанка 1 деген бөгетке күрделі жұмыстар жүргізу басталды. Былтыр деген 30% осы жұмыстар 30% атқарылған болатын. Енді осы жылы жаңағы қыркүйек айына дейін толығымен аяқталатын болады. Сөзіңізді тыңдасақ көптеген жұмыстардың жүріп жатқандығын естіп отырмыз. Неліктен осы жұмыстардан халық хабарсыз, ақпараттандыру жағы дұрыс жүрмей жатыр ма әлде? Енді әрине қазіргі уақытта мына халыққа дұрыс және уақытылы ақпарат жетпегесін халықтың жаңағы тарапынан наразылық туындырылады көптеген. Енді біз жағымыздан енді біздің өзіміздің жаңағы сайтымыз бар, жаңағы инстаграм парақшалары бар. Біз жүйелі түрде жаңағы осыны жаңағы жариялап өтеміз, арнайы салып отырамыз. Бұл жерде жаңағы мына қоғамдық тыңдаулар өтеді. Енді қазір мына кодекстің жаңағы жаңа кодекстің жаңағы шығуына байланысты, күшіне енуіне байланысты қоғамдық әр жобаға қоғамдық тыңдау өту міндет. Сол қоғамдық тыңдау негізі біздің басқармамен ұйымдастырылады. Осы қоғамдық тыңдаулар
арнайы жанағы мына бұқаралық ақпараттар арқылы, біздің жанағы Instagram парақшасы арқылы, біздің сайт арқылы жүйелі түрде жанағы беріп тұрады. Түсінікті, хабарласқан көрермен бар. Саламатсыз ба? Алло. Тыңдап тұрмыз, айта беріңіз, қандай мәселе? Алло. Сауалыңызды қойсаңыз, теледидардың дауысын басып. Саламатсыз ба? Мен қайтадан нетіп тұрмын ки, бұлақ туралы, су туралы айтқасын, ойыма түсіп отырым. Мына Хабдырайонның Мағжан бұлақтан бастап, Әбдібұлақ деген жеріне шейін атының өзі айтып, Сарбұлақ, Әбдібұлақ, Әлияның бұлағы, барлығы бұлақты жерім. Мен Бердібек інімізді тоқтатып табысты айтқанмын. Хабдырайонның әкіміне көзінше бәріне. Біз үлкен кісілер біз өмірден кетіп баратырмыз. Сіздер жастар білмейсіңдер. Мысалы, Сарбұлақ, Әбдібұлақ дегеннің жерінің өзі бұлақ бұрын деген керемет еді. Сіз тіпті жаңағы аткорм совхозы қылды соның суының тазалығы үшін. Енді солар батпақ болып бұрын өгіз батып кететін жерлер, қазір батпақ болып бітіп атыр. Осыны әр районға бөлгізіп, нәпірме електің суын дүзірет сүзіп, начинкілері бәрбір почкілеріміздің қайғайсымызды әлі құрылатыр ғой. Ауаяқта таза бұлақ. Шампун дегенді білмейтін едік біз. Жақсы, рахмет, сауалың түсінікті. Шынмен де бұл бұлақтардың қазір тоқтап тұруына не себеп, нақты айтып жіберсеңіздер? Енді көрерменіміз жаңағы сұрағы өте орынды. Енді бұл бұлақтардың мен көбісін білемін. Негізі Сояқтың мен Сояқта туған болатынмын. Онымен қоса мына аудандарды жиі жиі аралап тұрамын. Енді бұл жерде қазір уақытта біздің облыс деңгейінде тиісті жаңағы бұлақтардың реестрі жоқ. Алдағы уақытта тиісті жұмыстар жүргізіледі, уәде бересіздер? Жоқ, жүргізгенде біз қазір жұмысты оны бастадық. Қазір мына біздің басқарма тарапынан тиісті ұсыныс берілді, берейін деп дайындалып отыр. Қазір амандық болса оны біз енгіземіз. Мына арнайы бұлақтарға, бұлақтардың реестрін дайындау, оны мына цифрландыру. Өткені қазір уақытта көрерменнің айтып отырыс, біз нақты қазір уақытта мына қазіргі жастар енді қай жерде қандай бұлақтар бар екенін оны білмейміз. Жақсы, ендеше жұмыстарыңызға сәттілік тілейміз, және де бүгінгі сұхбат үшін барша көрермен атынан сіздерге алғысымызды білдіреміз. Көптің көрінше көптеген мәселелер талқыланды, дей тұрғанмен жабулы қазан жабулы күйінде қалмай берілген уәделер орындалады деп сенейік. Ендеше осымен біздің бағдарламамыз аяқталды. Амандықта кездескенше.